Құрметті оқырман, әңгімені тыңдамас бұрын лайк, комментарий жазып қолдап кетіңіздер. Арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Ал ендеше біз бастаймыз. Кешкісін 4 қыз бір бөлмеде шай ішіп отырды. Әңгіме қыздардың аузынан үзілмейді. Бірінің сөзі бірі күліп, сыбырласып қояды. Дәл сол сәтте Жансаяның түрінен бір өзгеше нәрсе байқалды. «Әй, сен бірдеңе жасырып отырсың ғой», деді Әсел күліп. «Жоқ», деп қызартады Жансая. «Жоқ, айтпасаң болмайды. Бүгіннен бастап сенен құпия қалмайды», деп Айдана қысып қалды. Жансая қолындағы кесек шайды үстелге қоя салды да сәлен кейіп сыбырлап сөйледі. «Қыздар, сендер сенбей қойыңдар. Кеше бір шетелдік жігітпен кездестім». «Қайдағы шетелдік?» деп күлкіден ішегі қатқан Дина көзін бақырайтты. «Біздің қалада қайдағы қара нәсілді жүр дейсің? Сендерге өтірік, маған шын, достарым арқылы таныстым. Қаладан келген екен, түрі кәдімгі кино кейіпкеріндей». «Әй, қойшы», деді Әсел. «Сонда сонымен не істедің?» Жансая екі қолымен бетін жауып. «Айтсам сендерге шок болады. Айт, деп бәрі бірдей ду күлді. Оның өздерін білесіңдер ғой. Еркектік жері кәдімгі қазақ жігіттігінен үлкен екен. Ойбу, деп бәрі ду ете күлді. «Өтірік айтпа. Қыздарды қызықтырып отырсың ғой». Жансая басын шайқап қызарақтап тұрып. «Шын айтам, көргенде өзім шошып кеттім. Бірақ соның дәмін бір татқан соң түні бойы кірпік қақпай шықтым». Қыздар шулап кетті. «Қалай болады екен өзі? Толырақ айтсаңшы». «Әй, бізді қызықтырып қана қоймай, ішімізді өртеп жатырсың ғой». Жансаяның жүзіне күлкі үйірілді. Ол терең дем алып, сол кешті есіне алды. Екінші бөлім. Алғашқы кездесу. Жансая қолын үстелге қойып, бір сәтке үнсіз қалды. Құрбыларының шыдамсыз көздері оған қадалып отыр. Ол демін ішіне тартып, баяу сөйлей бастады. Ол кеште бәрі жай ғана басталған еді. Қаладағы қым-қуыт көшелердің бірінде құрбыммен бірге келе жатқан. Кенет алдымыздан бойы ұзын, қара торы, мүсіні келіскен жігіт кездеді. Жымиып, жылы амандасты. Алғашында тосырқап қалдым, бірақ оның көзқарасында бір жұмбақ тартылыс бар еді. Ол қазақша білмейді екен, бірақ орысша жақсы сөйлейді. Дауысы қоңыр, құлаққа жағымды. Бірден сенім ұялатты. Сөздері нәзік, әр қимылы әдепті. «Шай ішіп кетесіңдер ме?» деді ол бізге. Әдетте бөтенге еріп бармас едім, бірақ ол бір түрлі жылы жүзді болған соң ойланып қалдым. Құрбым сылтау айтып кетіп қалды да мен қалдым. Кішкентай ғана әдемі кафеге кірдік. Музыка баяу ойнап тұр. Ол маған көзімен қарап отырып, әңгіме айтқанда уақыт тоқтап қалғандай болды. Оның жанында қорқыныш емес, керісінше қауіпсіздік сезілді. «Сенің көзің ерекше екен», деді ол күлімдеп. Жүрегім зу ете қалды. Қарап тұрсам, оның күлкісінде шынайылық бар. Сол сәтте іштей бір шешім қабылдағанымды сездім. Бұл жігітпен бірге болатынымды. Жансая әңгімесін тоқтата бергенде қыздар шыдай алмай шулап кетті. «Ой, сонда не болды кейін? Үйге шақырды ма, әлде кафеде ғана отырдыңдар ма? Қойма, қазір айтпасаң, бізді күйдіріп өлесің». Жансая ақырын жымиып даусын бәсеңдетті. «Әрине, ол мені үйіне шақырды». 3 бөлім. Алғашқы түн. Жансая бір сәтке көзін төмен салды. Құрбылары тып-тыныш тыңдап отыр, ішіне тартып қойған. «Қыздар», деді ол ақырын. «Үйіне барғанда жүрегім тоқтап қала жаздады. Пәтері шағын, бірақ таза, сәнді еді. Терезеден қаланың түнгі шамдары жарқырап көрінеді». Ол маған жылы жымиып, «Қорықпа, сен менімен қауіпсізсің», деді. Осы сөзден кейін бойым босаңсып сала берді. Үстімнен күртемді шешіп жатқанымда ол қасына жақындап иығыма қолын қойды. Қолының ыстығы денеме тарып кеткенде тұла бойым дір етті. Ол бетіме үңіліп ақырын ғана ернімнен сүйді. Сүйісі баяу, бірақ оттай еді. Сол сәтте бүкіл жаным езіліп кеткендей болды. Құшағына қысқанда кеудесінен жүрек соғысын сездім. Бойыма беймәлім бір толқыныс жүгіріп өтті. Әр қимылы нәзік, бірақ жанымды билеп алды. «Сен әдемісің», деді ол сыбырлап. Сол сөзден кейін өзімді толық беріп қойғанымды сездім.
Қалғанның бәрі түстей бұлдырап, тек жүрегімнің дүрсілі мен оның ыстығы ғана есімде қалды. Жансая әңгімесін аяқтай бергенде, қыздар ду етіп күлді де, шулап қоя берді. Ой бұл, сен әлі балқып отырсың ғой. Айтшы, шынында қалай болды, қинамай. Кәдімгісінен шынымен айырмашылығы бар ма екен? Жансая бетін алақандарымен жауып күлді. Қыздар, ай, сендер сенбей-ақ қойыңдар, бірақ таң атқанша көз іле алмадым. 4 бөлім. Таң атуы. Жансая аз ғана үнсіз қалды. Көздері алысты шолып, әлдебір тәтті елесті еске алғандай болды. Құрбылары да бір сөз айтпай тыңдап отыр. Қыздар, деді ол ақырын, түннің қалай өткенін білмей қалдым. Құшағынан шыққым келмеді. Қайта-қайта иіскеп, шашымнан сипайды. Бір сәтке де қасымнан кетпеді. Терезеден қаланың шамдары бірте-бірте сөніп, таңғы жарық түсе бастағанда ғана есімді жидым. Ол мені құшақтап жатып, сен ерекше қызсың, деді. Осы сөз жүрегімде әлі сақталып тұр. Бір түрлі сенім, бір түрлі бақыт сыйлады. Таң ата жанымда жатып ұйықтап кеткенін көрдім. Бейкүнә баладай тыныш ұйықтап жатыр. Оған қарап отырып, жүрегім елжіреп кетті. Қолым дірілдеп, бетін сипағым келді. Бірақ қыздар, шынымды айтайын, менде қорқынышта болды. Бұл бір түндік қана ма? Әлде ол шын мәнінде мені бағалай ма деген ой маза бермеді. Жансаяның даусы бәсеңдегенде, құрбылары бір-біріне қарап алды. Қызғанып отырмын сені, деді Әсел күліп. Жоқ, қызғанбай-ақ қой, бірақ шынымен ерекше болғаны көрініп тұр, деді Айдана. Ал сонда тағы кездескің келе ме онымен? Деді Дина. Жансая көзін тайдырып, ернін тістеп алды. Иә, аңсап жүрмін. 5 бөлім. Қыздардың пікірі. Жансая әңгімесін аяқтап үнсіз қалған. Құрбылары болса шыдай алмай, бірінен соң бірі пікірлерін жаудыра бастады. Қыздар, ай, мынау әлі ғашық болып қалған сияқты ғой, деді Әсел жымыңдап. Түрінен бәрі көрініп тұр. Айдана қасын керіп, бірақ сен абай бол. Кейбір шетелдіктер уақытша ғана қызығады. Ертең із-түзсіз жоғалса, жүрегіңді жаралап кетпесін, қанша дегенмен мұсылман емес қой, деді. Жоқ, меніңше, деп сөз қосты Дина, ол шын ғашық болып қалуы да мүмкін. Көзқарасы бөлек қой. Әйтпесе түн бойы қасынан кетпес еді. Қыздардың арасында бір сәтке үнсіздік орнады. Әркім өз ойына кетіп қалды. Сосын Әсел жымиып қойып, қойшы, әйтеуір, бір рет бастан кешкеніңнің өзі үлкен оқиға. Бізде ондай болмаған ғой, деп күлді. Жансая басын изеп, иә, бірақ бір рет болғанның өзі жүректі тоқтататындай әсер қалдырды, деді ақырын. Айдана оның қолын ұстап, бастысы өзіңді жоғалтпа. Ұмытылмас сәтте естелік қылып қалдыр, ал әрі қарай уақыт көрсетер, деді. Қыздардың көзінде бір-біріне деген қызғаныш та қызығушылық та бар еді. Жансая болса ішінен бір нәрсені анық сезді. Мен оны тағы да көргім келеді. 6 бөлім. Сабақ пен шешім. Жансая бір сәтке терең күрсінді. Құрбылары әлі де күліп, бір-біріне қағытпа тастап отыр еді. Ол олардың әңгімесін тыңдамай, ой құшағында отырғандай көрінді. Қыздар, деді ол ақырын ғана, мен бір нәрсені түсіндім. Адамның қай ұлт екені маңызды емес екен. Бастысы, оның жүрегінің жылуы, сенің жаныңды қалай айлайтыны. Қыздар бір сәтке тына қалды. Бірақ, деп сөзін жалғады Жансая, бәрібір абай болу керек. Өйткені әрбір тәтті сәттің артында белгісіздік те бар. Бүгін құшағында еркелетсе, ертең қайда кететінін ешкім білмейді. Ол қолын ыстық шайға созып, жұртқа қарамай, өзі үшін айтқандай жалғастырды. Сондықтан бұл маған тек тәтті естелік болып қалады. Мүмкін тағы кездесерміз, мүмкін жоқ. Бірақ бір нәрсені білемін, сол түні мен өзімді бақытты сезіндім. Құрбылары үнсіз ғана бас изеді. Әрқайсысы іштей өз ойына батып кеткендей болды. Кенет Әсел әзілдеп жіберді. Әй, сонда да бізге айтпай қалма. Ертең тағы кездессең, толық репортажын күтеміз. Бәрі ду етіп күлді. Бірақ Жансая жымиғанымен жанары бір нүктеге қадалып, алысты шолып кеткен еді. Ол әлгі жігітті шынымен аңсап тұрды.